Ерге тағзым ғылыми экспедициялық жобасының алғашқы күнінде Түркістан облысы орталық тарихи өлкетану мұражайына бардық. Біз онда Кайнозой дәуірінен бастап келе жатқан экспонаттармен және де осы Түркістан облысында табылған тарихи мұралармен таныстық, және де олардың негізгі тарихын және де маңызын білдік. После этого мы, конечно же, посетили уже национальный сам парк, именно в Шымкенте, дендропарк, в котором мы уже сделали хорошую прогулку, провели хорошее время и узнали большое количество информации про разные виды растений. И, например же, я могу сказать то, что в нашем дендропарке находятся примерно такие 1360 видов растений, и в самом же дендропарке оно имеет не только именно экологическую, но и культурную свою значимость в нашей стране. Өзіміздің бірінші күнімізді Санто дәрдәрмек өндері өндіретін жауапкершілік серіктестігінде өткіздік. Бұл зауытта біз антибиотик ұнтақтардың флакондарға қалайша себілуін және осы барлық процесті өз көзімізбен көріп тамашаладық. Маған басты ұнаған нәрсе бұл жердегі жұмыскерлердің өздерінің жұмысына деген еңбекқорлығы мен және де махаббаты. Менің бұл сфераға, яғни фармацевтикалық сфераға қызығушылығым арта түсті деп айтсам да болады. Бұл жерде біз жалпы антибиотик ұнтақтардың 300 градустан астам температурада дайындалған флакондарға қалай құйылуын, олардың қалай тағайындалуын және де қапталуын барлығын көрдік. Бұл тәжірибе мен үшін өте қызықты әрі түрлі эмоцияларға толы болды. Өйткені жаңа жерге бару, жаңа зауытта жаңа дәрмектердің қалай әзірленетінін көру әрбір медицинаға құлшынысы бар оқушы үшін өте қызық деп ойлаймын. Сондықтан да осындай оқушылар өздеріне үлкен ақпарат жинап, құлшынысын оятты деген ойдамын.